Кеш жарык курметтүү көрөрмен, хабарыбызды карай жалгастырабыз, азыр көрөтүндөрүңүз. Мемлекеттик кызмет заңына сеним жоголтту деген тартип енгизилди. Энди Касым Жомарт Токаевдин сенименен айрылган шенеуниктер мемлекеттик кызметтен канча жылга шеттетилет? Сенимин жоголтту деген норма менен кетет. Елімізде жаппай тәртіпсіздікке шақырғандарға жаза қалай күшейтіледі? Іс-әрекетті жасайық, барып қиратайық, бұзайық, жағайық деген кезде ғаламтор арқылы болсын, митингте болсын, тәртіпсіздік жасауға шақыру ауыр қылмыс болып саналама. Елімізде баспана бағасында қандай өзгерістер бар? Пәтер алу өткен жылмен салыстырғанда азайған ба? Сұраныстың төмендеуі үй бағасына қалай әсер етпек? Қызылордада санитарлық рұқсатнамасы жоқ, стандарттарға сай келмейтін білім ұясы 80 оқушыны қалай оқытып жатыр. Балаларыңды әкетсеңдер, әкете беріңдер, бұл бизнес дейді. Балалары дәлізде тамақтанатын не асханасы, не спорт залы жоқ, жекеменшік мектептің мұғалімдері мен ата-аналары кімнен көмек сұрайды? Мемлекеттік қызмет заңына сенім жоғалтты деген тәртіп енгізілді. Оған сәйкес елімізде президенттің сенімін жоғалтқан шенеуніктер енді мемлекеттік қызметтен 3 жылға шеттетіледі. Бұл отставка емес, тек жүктелген міндеттердің үдесінен шыға алмаған үшін орынтағынан айырылады. Әзірге мемлекеттік қызметтегі шенді шекпенінің нақты қанша рет және қандай өрескел тәртіп бұзғанда мұндай жаза қолданылатындығы нақтылануда. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың сенімін жоғалтқан ақжағалылар жұмыстан 3 жылға қуылатын болды. Яғни өзіне жүктелген міндетті абыроймен атқармаса, президент өзі тағайындаған билік өкілін жұмыстан босатады. Дәл осы 3 жылда ол басқа мемлекеттік қызметте еңбек ете алмайды. Бізде мысалға саяси мемлекеттік қызметшілер отставкаға кете алады. Өзінің қалауымен немесе президенттің шешімімен отставкаға кетеді. Бірақ сенімін жоғалтты деген ұғым бізде заңда көрсетілмеген. Сондықтан да қазіргі таңда өзінің жүктелген міндетін немесе тиісінше орындамаған кезде ол өзінің сенімін жоғалтты деген нормамен кетеді. Саясаттанушы Аман Мәмбетәлі бұл заңды қос қолдап қолдаймын дейді. Себебі саяси жүйенің түрленуін бастан кешіп жатқан қазақ елі үшін бұл билік өкілдерін жөнге салудың таптырмас тетігі. Мына трансформация болып жатқан заман периодында өте маңызды адамның сенімі, сол сенімді атқару. Президенттің мысалы қазіргі сенімді атқарып отқан қызметкерлерді бұрынғы ескі системадан қойылып отыр ғой. Шыны керек оларға екінші мүмкіндік беріліп отыр. Себебі енді көбінесе ашық айтатын болсақ, ескі системаның адамдары ескі системадан шығып, өсіп, дамылған және миы, сана сезімі дегендей сияқты қойылған. Оларға бұл емтихана сияқты. Парламент қарауында мемлекеттік қызметкерлердің орталықта байланып қалмай, еліміздің өзге де аймақтарында еңбек етіп, тәжірибе жинақтауы талқыланды. Себебі орталықтағы мамандар шалғай аймаққа барудан жалтарады. Бара қалса, жылы орынтақта отыруды әдетке айналдырған шекпенділер жергілікті мәселенің байыбына бара алмай жатады. Мемлекеттік қызмет істері агенттігі осылайша өңірлерде дендеген жемқорлыққа да тұсау саламыз деп отыр. Жалпы мына өңірлер мен орталықтың арасында ротацияны қамтамасыз етуіміз керек. Бүгінгі министрлікте жұмыс істейтін көп азаматтар өңірлерде жұмыс істемеген, тәжірибесі жоқ, өңірлерде не болатқанын енді біле бермейді. Алдағы уақытта басшы мен орындаушы саны өзгеретін болды. Әр мемлекеттік орган қазір штат кестесін өздері бекіткенімен саны бейберекет шамадан артық. Енді арнайы аттестациядан өтпеген қызметкерлер жұмыстан қуылады. Айжан Шамшидин, Нуркен Токмурзин, Информ бюро Астана. Қазақстанның бұрынғы қорғаныс министрі Мұрат Бектанов 12 жылға бас бостандығынан айырылды. Экс-министр енді жазасын қатаң режимдегі колонияда өтейді. Алайда қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық әскери соты істің құпия белгісімен қаралған алға тартып, тергеу материалдары туралы бұдан өзге ақпарат таратпады. Айта кетейік, бұрынғы қорғаныс министрі былтырғы қаңтар оқиғасынан кейін қамауға алынған болатын. Онда президент төтенше жағдай кезіндегі әрекетсіздік үшін сынға алған. Кейіннен Бектановтың қаңтар оқиғасында заңсыз бұйрықтар беріп, стратегиялық нысандарды әскерилердің күзетінсіз қалдырғаны және өз билігін асыра пайдаланғаны анықталды. Қазақстанда жаппай тәртіпсіздікке шақырғандар қатаң жазаға тартылады. Бүгін Сенат депутаттары арнайы заң жобасын екі оқылымда мақұлдады.
құжатта жаппай тәртіптіктерге шақыру, оның ішінде телекоммуникация желілерін пайдалану, қылмыстық топ құрамында жасалған бұзақылық, ерекше цинизммен және қылмыстық топ құрамында жасалған кісі өлтіру және бандитизм үшін жаза қатаңдатылатыны жазылған. Және мұндай топтағы адамдар абақтыдан шартты түрде мерзімнен бұрын босатылмайды. Халықты жаппай тәртіпсіздікке шақырғандар 3 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Ал телекоммуникация желілері арқылы үндеу тастағандарға 3 жылдан 7 жылға дейін. Қылмыстық топ құрамында бұзақылық жасағандар 5 жылдан 7 жылға дейін сотталады. Ішкі істер министрі Марат Ахметжанов бұндай жаза кодексте бұған дейін де болған, тек қатаңдатылып жатыр дейді. Министр бұл заңның бейбіт шеруге шыққандарға қолданылмайтынын айтты. Десе де шеруге шығып халықты бұзақылыққа үгіттейтін болса, жазадан құтылмайды. Сондай-ақ интернет ресурстары арқылы тәртіпсіздікке шақырғандардың жазбасы алдымен мұқият тексеріліп, арнайы сараптамадан өткізіледі. Тексеріс барысында қылмыстың құрамы анықталса, жазба иесі күдікті болып танылады. Іс-әрекетті жасайық, барып қиратайық, бұзайық, жағайық деген кезде соларға ғана егер мынау жалпы интернет басқа ресурс арқылы таралатын болса, жауаптылық көзделіп отыр. Әрбір қылмысты бүгін тіркелген қылмыстың егер оны күдікті қылып тану үшін оның ой пікірін, ниетін білу керек. Қандай ниетпен? Егер ниет болмаса, жаңағы жаман пейілі болмаса, ол қылмыс құрамы болмайды ол жерде. Әрбір осындай тіркелген осындай шағым, арыз не болмаса осы жайттар бойынша толық тергеу жүргізіледі. Жезқазғанда Қазақмысқа қарасты компанияның 50-ге жуық жұмысшысы тағы да ереуілге шықты. Олар қаланы жылу және сумен қамтамасыз ететін кәсіпорын басшылығы жалақымызды уақытында төлемейді деп шағымданды. Ол кезде басқа проблема бар. Енді келесіздерді қараңыз. Енді осы проблема шешілді президент деп отырсыз. Жоқ, қараңыз. Қазір осы шаруа шешкеннен кейін сіздер басқа бір проблема тауып бересіздер тағы да. Жұмысшылар басшылыққа талаптарын айтып, кәсіпорын ғимаратының алдына таңғы 8-ден бастап шыққан. Жиналғандар сондай-ақ зейнетақы мен міндетті әлеуметтік сақтандыру қорына жарналарының уақытылы аударылмай жатқанына шағымданды. Айтуларынша, кәсіпорынның жұмысшылар алдындағы салық және басқа да аударымдар бойынша берешегі 125 миллион теңгеге жеткен. Көп ұзамай қызметкерлердің мәселесін тыңдауға Жезқазған қаласы әкімінің орынбасары мен кәсіпорынның директоры келді. Алайда мәселе шешімін таппаған соң жұмысшылардың жанайқайын тыңдауға Қазақмыс Энерджи компаниясының бас директоры өзі келді. Қазір тараптар келіссөз жүргізіп жатыр, әзірге қандай байламға келгендер белгісіз. Ал елімізде биыл орташа жалақының көлемі 342 мың теңгеге жеткен. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше бұл көрсеткіш өткен жылдың соңғы 90-мен салыстырғанда 3 мың теңгеде өскен. Бірақ салық пен бірқатар жарналарға төленетін төлемдерді есепке алсақ, жұмысшылардың таза табысы айтарлықтай азайып кетеді. Ал елде ең табысты сала тау-кен өнеркәсібі болып шықты. Мұндағы орташа жалақының көлемі 717 мың теңге. Одан кейін қаржы және сақтандыру саласында жұмыс істейтіндер 570 мың теңгеден аса еңбек ақылады. Ал айлық табысының көптігі жағынан үшінші орында ғылым мен техникалық мамандық иелері тұр. Олардың жалақысы 517 мың теңге. Десе де елімізде табысы орташа жалақыға жетпейтін салалар жеткілікті. Мәселен, балық өнеркәсібінде жұмыс істейтіндердің табысы 107 мың теңге болса, орман шаруашылығымен айналысатындардың жалақысы 161 мың теңгеден аспайды. Қызылордада оқушылар бір жылдан бері не ойын алаңы, не спорт залы жоқ мектепте білім алып жатыр. Ең сұмдығы жеке білім ұясы бала оқыту үшін санитарлық эпидемиологиялық орталықтан рұқсат алмаған. Бірақ сөйте тұра мектепке мемлекеттен ай сайын қыруар қаражат бөлінеді. Ал мұғалімдермен осы білім ұйымының құрылтайшысы біздің жалақымыздан жырып толық төлемейді деп шағымданып отыр. Қаладағы Аманат Скул деп аталатын жеке мектептің жаңа ғимараты талаптарға толық сай келмесе де өткен күзден бастап оқушыларды қабылдаған. Алайда мұнда не спорт зал, не ойын алаңы жоқ. Тіпті бұған дейін асхана болмағандықтан оқушылар дәлізде тамақтанған. Бірақ сонда да ата-аналар бауыр еті балаларының білім алу үшін ай сайын 25 мың теңге төлеп келеді. Ата-аналардың айтуынша жағдай енді оңалады деп жүргенде білім ұясының құрылтайшысы оларға оқушыларды өздерін қалаған мектепке ауыстыра беріңдер депті. Балаларыңды әкеттеңдер, әкете беріңдер. Бұл бизнес дейді бізге. Бизнес
Sonda bizim balalarımız bizneske aynaldıp durmaz, oğan tüsünbey turmen bul jerde. E alaŋda joq, e sport sal joq, balanın içinde kamap oturat. Buğan qosa muğalimler de mektep başlığı belgilenген jalaqımızdı toluq bermey jür dep şağımdandı. Sonda ya kurultayşı men direktör arasında da kelispeuşlük bolıp jatır deydi ustazlar. Aytulanışa ujumnıñ berekesi qaşqan soñ muğalimlerdiñ köbi tipti öz eriktermen jumıstan çıkıp ketken. Kurultayşılardıñ keserinen mektebimizde abataj boldı negizi. Sonra menen bizde men жұмыстан кетсең кете беріңдер деді. Сосын мен жұмысқа басшыға қолымды қойып жұмыстан шығып кеттім. Сонымен енді қазір мұғалімдердің барлығы жұмыстан шыққан. Мен оны қаржыландырып бергем. Ал бүгін мұғалімдердің ақшасын беру проблемасы болып тұр. Ал құрылтайшы қызметкерлерінің жөнді жалақы ала алмай келуіне директор деген әлеп отыр. Айтуынша, ол жұмысты дұрыс үйлестіре алмаған, сондықтан жаңа басшы тағайындаймын дейді. Арты осындай айқай шу болып кетіп жатыр. Одан кейін де вообщем мұғалімдермен де мен өзім мұғалімдермен араласып сөйлескен емеспін, бірақ кейіннен шығып жатыр да, что айлық толық берілмеген, көп нелерден айлықты жаңағы ұсталған. Например, мен бір екеуінен заявление алдым. Сонымен қоса құрылтайшы білім ұясының санитарлық эпидемиологиялық қорытындысы жоқ екенін растады. Сөйте тұра мектептің әрбір шәкірт үшін мемлекет тарапынан айына 60 мың теңгеден төлінеді екен. Ал бюджет есебінен қаржыландырылып отырса да, білім басқармасындағылар жеке мектептің жұмысына бақылау жасай алмаймыз дейді. Абай Нұржанұлы, Информбюро. Баспана алғысы келетіндердің саны көп болғанымен, тиімді ипотекалық бағдарламамен қолма-қол ақшаның жетіспеушілігі қол байлап тұр. Мамандар осының әсерінен өткен жылға қарағанда үй алушылардың қарасы азайды деп отыр. Алайда бұған дейін шарықтаған үйдің құны әлі де болса бір қалыпқа түскен жоқ. Көпшілік қалағанымен үйге деген сұраныстың неліктен төмендеп кеткенін әріптесім Бауыржан Жақсымбет айтып береді. Алматыдағы жасы бар, жасамысы бар, жалдамалы пәтерлерде тұрып жатқан жұрттың арманы бір. Ол өз үйін алып тыптыныш өмір сүру. Себебі уақыт өткен сайын жалға берілетін баспаналардың да бағасы шарықтап барады. Ал айлығы шайлығынан аспайтын қарапайым отбасыға қолма-қол ақшаға үй алу тіпті мүмкін болмай барады. Өйткені олардың жиған тергені ішіп жемнен араспайды. Ал несиеге рәсімдейін десе, екінші деңгейлі банктердің пайызы тым жоғары деп отыр. Банктердің кап нелері, проценттері бәрін алсақ үй ал вообще қиын ғой. Ата-анамыз алып бергілері келеді, бірақ енді мүмкіндік жоқ. Амалсыздан осылай квартирада тұрамыз. Алматы қаласында үйлер өте қымбат. Ең арзан дегенде ол үйлердің төменгі райондағы үйлер, а жоғарғы райондағы үйлерге кәдімгі халықтың қолжетімсіз. Жалақылары өте аз, күнкөріске жетпейді. Ал мамандар қазір көпшіліктің үй алғысы келгенімен мүмкіндігі жоқтығын алға тартып отыр. Себебі өткен жылы зейнетақы қорындағы қаражатын пайдаланып, көпшілік ипотека мен баспана алып алған. Сұраныс артқандықтан сол уақытта үйдің бағасы да едәуір қымбаттады деп отыр. Бірақ биыл халықта ақша болмағандықтан мүмкіндік те азайғанын алға тартуда. Сонымен бірге көпке ыңғайлы бағдарламалардың да жоқтығы әсер етуде дейді. Бұндай пайыздық ставкаларда адамдар көтере алмайды. Өткені қазақстандықтардың өмір сүру деңгейі үшін тым жоғары, сондықтан ыңғайлы бағдарламалар ойлап табу керек. Бұдан бөлек біздің елде шаршы метрдің құны да тым жоғары. Қазіргі уақытта 4-ші санаттағы үйлердің бағасы ай сайын 1%-дан төмендеп жатыр. Мамандардың айтуы бойынша эконом және жайлы класстағы пәтерлерге сұраныс та жоғары. Сонымен бірге дәл осы екі санаттағы үйлердің құны біртіндеп түсуде. Ал одан жоғарылары өз бағасын ұстап тұр. Қарапайым жұрттың қалтасы да қымбат үйді көтере бермейді дейді. Бауыржан Жақсымбет, Влад Шишко, Информбюро. Қазақстанда бұдан былай жер учаскелерін электронды форматта сатып алуға болады. Яғни сатылымға шығарылған жерлер туралы ақпарат тұрғындардың барлығына ашық, қолжетімді болады. Ол үшін халыққа бос және рәсімделген жер учаскелері, жылжымайтын мүлік объектілері туралы ақпарат беретін бірыңғай кадастр әзірленді. Онда барлық қажетті ақпараттар қолжетімді болады. Яғни тұрғындар сатып алғалы отырған телімнің қайда орналасқанын, елді мекеннің бас жоспарын және ол жерге қандай коммуникациялардың тартылғанда ашық қарай алады. Бұдан бөлек жерді сатып алу үшін енді әкімдікке барудың қажеті жоқ. Бірыңғай кадастрдың жария картасын пайдаланып, электрондық үкімет порталы арқылы жергілікті атқарушы органға өтініш беруге мүмкіндік болады. Мысалға алдында
Аукциондар жарияланған кезде көп деген шағымдар түседі кәсіпкерліктен, себебі біз көрген жоқпыз, оны алды да аукционды өткізіп, өзара мысалға жерді рәсімдеп жерді деген сияқты өтініштер түсіп жатады. Арыздар. Енді мысалға бәріне бірдей, қай жерде, Қазақстанның қай өңірінде қандай жер жаңағы беріліп жатыр, оның барлығын осы жария кадастрлық картадан кез келген адам көріп отыра алады. Күн өткен сайын үгіт насихат жұмыстары аяқталуға бір табан жақындап келеді. Ал саяси ұйымдар берілген уақытты барынша тиімді пайдаланып, төменгі палатадан мейлінше көбірек орын алуға күш салып жатыр. Сол үшін болар үгіт жұмыстары жаңа қарқын алып, дода одан әрі қыза түскен. Кандидаттар өңір-өңірді аралап қана қоймай, көпті толғантқан мәселелерді шешуге дайын екен дәлелдеп жүр. Бұл жолы байтақ белсенділері Жамбыл облысына табан тіреп отыр. Жасылдар партиясының өкілдері сайлаушылармен кездесіп, саяси ұйымның сайлау алды тұғырнамасын талқылады. Сондай-ақ елді алаңдатқан таза ауызсу, кәріз жүйесі, тұрмыстық қалдықтар секілді проблемаларға қатысты пікір алмасып отыр. Жалпы партияның өңірлік штабы қарқынды жұмыс істеп жатқан сияқты. Себебі белсенділер бүгінге дейін Жамбыл облысында 40-тан астам кездесу өткізіп үлгеріпті. Аламанаттықтардың кезекті аялдамасы Шымкент қаласы болып отыр. Республикалық штаб мүшелері шырайлы шаһарды аралап, базарда сауда-саттық жасап жүрген жастармен жүздесті. Сөйтіп партияның сайлауалды бағдарламасы туралы әңгімелеп, түрлі тақырыпта пікір алмасты. Өзгеріс болғаннан кейін ол өзгеріс тек президент немесе үкімет не партияға өзгермеу керек, сіздерді өзгеру керек. Ол өзгеріс деген не? Ол белсенділік болу керек сіздердің бойларыңызда. Ақжол партиясының өкілдері Алматыда бейбіт митинг ұйымдастырды. Ашық диалог форматында өткен шарада 500-ге жуық алматылық бас қосып отыр. Әрі бұл жиын ел үшін маңызды мәселелерді талқылауға арналған алаңға айналды. Сайлауалды үгіт насихат несі компаниясы енді шешуші сондай кезекке келіп отыр. Сол үшін өзіміздің мүшелерімізге бір серпін беріп, бір дұрыс бағыт беріп тұрыстық. Қазақстан халық партиясының да өңір-өңірдегі үгіт насихат жұмыстары жалғасып жатыр. Мысалы, кандидаттар саяси науқан басталғалы 600 мың тұрғынның басын қосқан 2000-нан астам іс-шара өткізіпті. Ал бүгін партия өкілдері Павлодар облысына тоқтап, еңбек ұжымдарымен кездесіп жүр. Бұл мұнай коксын өндіретін кешеннің ел дамуына қосқан үлесі жетерлік. Біз жұмысшылардың еңбек жағдайымен таныстық, әрі басқа да кездесулер өткізіп, түрлі ұсыныстар тыңдадық. Жалпыұлттық социал-демократтардың Павлодар облысындағы үгіт насихат жұмыстары жалғасып жатыр. Өңірлік штаб мүшелері тұрғындар көп шоғырланатын орындарға барып, партияның үгіт парақшаларын таратып, плакаттарын іліп жүр. Облыс бойынша күніне 2-3 мыңға жуық үгіт парақшаларын арнайы тақтайшалары мен көпқабатты үйлердегі хаттама жәшігіне орналастырамыз. Барлығы сайлау заңнамасына сәйкес жүзеге асырылып жатыр. Алауылдықтар Ақтөбе облысына аялдап отыр. Партия атынан мәжіліске үміткерлер бірнеше ауыл шаруашылығы кооперативін аралап, еңбек ұжымдарымен кездесті. Өйткені батыс өңірлердің бұл саладағы әлеуеті зор. Бірақ кәсіпорындар шашыраңқы орналасқандықтан өнімдерін қайта өңдеу орындарына жеткізуде айтарлықтай қиындықтар бар екен. Еліміздің ауыл шаруашылығы өнімінің шикізатын өңдеуді әлі толық игере алмай жатқаны да содан, дейді партия өкілдері. Айтуларынша, әр ауданда кемі бір қайта өңдеу мекемесі болуы қажет. Әрі шаруаларға өнімдерін өңдеп қана қоймай, сауда саттық орындарына делдалсыз жеткізуге мүмкіндік жасалуы керек деп отыр. Сондықтан саяси ұйым қайта өңдеу саласының бойына қан жүгіртуге күш салмақ. Ал ол үшін мемлекет қолдау көрсетіп, аямай қаржы құйғаны абзал, дейді кандидаттар. Тек сонда ғана саладағы ахуал оңалып, нәтиже бермек. Демек, бәрін бизнес өкілдерінің мойнына артып қарап отыруға болмайды. Сондай-ақ, үміткерлер ауыл шаруашылығы өнімін өндірушілер үшін әлеуметтік аударымдардан басқа салықтардың барлық түрін толық жою мәселесін көтеруді жоспарлап отыр. Сол арқылы еңбек адамының мәртебесін арттыруға ниетті. Хәм жер кодексін қайта қарап, ауыл халқына, яғни еңбек адамына ел асыраушысы ретінде ерекше құқықтық мәртебе беруді көздейді. Бұл еліміз үшін үлкен науқан. Бұл үлкен науқанға әлі ауыл тұрғындары да үлкен дайындық жүргізіп жатыр. Мен өзім де сол күнге дауыс беріп, өз таңдауымды жасауға дайынмын.
Ал Республика партиясының өкілдері бұл жолы Қарағанды қаласына тоқтап отыр. Кандидаттар өңірдегі бірнеше өндіріс ошақтарына ат басын бұрып, жұмысшылардың хал-ахуалымен танысты, партияның сайлауалды тұғырнамасын түсіндірді. Ал жиынға келген ел өндірістегі қауіпсіздік пен маман даярлау мәселесін көтеріп отыр. Өңір халқы үшін қала экологиясы да өзекті проблемаға айналған. Өткені өндірістік қалдықтар ауаны ғана емес, сол ауаны жұтатын елді де улап отыр. Нұрболат Жаңабекұлы, Информбюро. Тікелей эфирде Информбюро. Таразда бүгін бір отбасы газға ауланып қалды. Істеген отбасы мүшелері ұйқыдан тұрмай тәуліктеп жатып қалған. Қайта көрер жарығы бар екен. Оқушысының сабаққа келмегеніне күдіктенген мектеп директорының орынбасары сол үйге полиция инспекторын ертіп барған. Сөйтіп ес түсін жоғалтқандарды кездесіп құтқарып қалыпты. Мен мына жерде екі кісі жатқан, екеуі де ес түссіз. Оятып алдық, естерін ашып. Осын мына жерде бір бала 12 жасар. Мына жерде 15 жасар қыз жатқан. Олар да бәрі қалған. Бәрін оятып сыртқа шығардық. Сабина, ұйықтама, Сабина. Сабина, ана келді. Бір үйден 3 баланың сабаққа келмеуі мектеп басшылығының күдігін тудырған. Олар себебін білмекке бірден полиция инспекторымен үйге келіпті. Өйткені ата-анасы күні бойы қоңырауға жауап бермеген екен. Әрі көршілері де бір тәуліктен бері көш шалмағанын айтқан. Директордың орынбасары үйдің терезесінен оқушысының қимылсыз жатқанын көрген. Ал полиция инспекторы дереу терезені шағып, уланған адамдарды сыртқа шығарыпты. Дел сал күйде жатқан 5 адамды осылайша жедел жәрдем келгенше ұйықтатпауға тырысып баққан. Ауруханаға жеткізілген жандар қазір ем алуда, ақ халаттылар алаңдайтын қауіп жоқ дейді. Бірақ үйлеріне ағзалар әбден одан тазарғанда жібереміз деп айтыпты. Бәрі тез арада болды, жанағы іштеп алған адамдардан тез арада сыртқа қауіпсіз жерге шығарып, ағаш медициналық көмек көрсетті. Кішкентай баланы өзім, кейін кішкентай баласын, соны ата сыртқа алып есікті аштым. Содан кейін жаңағы көршілері, мектеп әкімшілігі бәрі келіп тез арада көмектесіп, жаңағы кісілерін сыртқа шығардық. Енді мемлекет жетім және мүгедектігі бар студенттер үшін жатақхана ақысының жартысын төлеп отыруы мүмкін. Қазір бұл әлеуметтік көмек қағидаларын бекіту туралы үкімет қаулысы ашық талқылауға шығарылды. Соған сәйкес мемлекеттен жәрдем алу құқы бар азаматтар тізімі кеңейтілмек. Құжат мәтініне қарағанда алдағы уақытта әлеуметтік көмектің мөлшері, көздері, түрлері және оны беру қағидалары өзгертілмек. Әрі жоғары білім алуы кезінде мемлекеттен көмек алу құқығы бар қазақстандықтардың тізімі кеңейтілгелі отыр. Яғни бұл санатқа жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалар, мүгедектігі бар адамдар қосылады. Сөйтіп олардың тізімі жасақталады. Сосын мемлекеттік бюджет есебінен студенттердің жоғары білім беру ұйымдарында оқу кезегіндегі жатақхана тұрақысының 50% өтеледі. Бірақ бұл сома 29 айлық есептік көрсеткіш, яғни 100.000 теңгеден аспауы тиіс. Қаулы 28 наурызға дейін талқылауда болады. Пожалуйста, заходите. АҚШ президенті Джо Байден америкалық байларға салық көлемін ұлғайтуды ұсынды. Ақ үй әзірлеген құжатқа сәйкес дәулеті 100 миллион доллардан асатын тұлғалар қазынаға 20% мөлшерінде салық төлеуі тиіс. Нақты айтқанда, мультимиллионерлер мен миллиардерлерге 25% салық салып, дәулетті инвесторлардан алымдарды ұлғайтуды көздеп отыр. Байденнің әкімшілігі салықтың бұл түрін 2023 жылға арналған бюджет аясында ұсынбақ. Есесіне АҚШ президенті әкімшілігі әскери бюджетті анағұрлым ұлғайтуды ұсынып отыр. Бұл бейбіт кезеңде осы салаға бөлінетін рекордтық сомалардың бірі болмақ. Қару сатып алуға 170 миллиард доллар және ғылыми зерттеулер мен тәжірибелік конструкторлар әзірлемелер үшін 145 миллиард доллар бөлу көзделген. Біріккен Араб Әмірліктерінің билігі 18 жасқа толмаған балалары бар отбасыларға бірнеше реттік туристік виза режимін енгізді. Бұл елге бірнеше рет кіруге мүмкіндік беретін 5 жылдық туристік виза болады. Ол жылына 180 күн бойы осы елде болуға мүмкіндік береді.
Біріккен Араб Әмірліктері федералды басқармасының мәліметінше, виза иесінің бір жыл ішінде елде болу уақыты 90 күннен аспауы тиіс. Оның мерзімі аяқталған жағдайда тағы 3 айға ұзартуға болады. Яғни елде болу мерзімін өзгерту үшін келесі жылды күтпейді. Отбасылық визаға тек 18 жасқа дейінгі балалары бар, жанұялары өтініш бере алады. Ата-аналар барлық талаптарды сақтап, құзырлы органдарға жүгінуі тиіс. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осындай. Біз өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.